Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Алматы арнасының тікелей эфирінде арнайы шығарылым. Алматыда карантин талаптары тағы күшейтілді. Алдағы бір аптада қандай нысандар жұмыс істейді, қандай мекемелердің қызметіне шектеу қойылды. Ал қалада ауру жұқтырғандар саны қаншаға жетті? Арнайы шығарылымда осы сұрақтардың жауабын айтатын боламыз. Студияда мен Қайрат Советбекұлы. Алматыда ертеңнен бастап карантин шаралары тағы күшейтіледі. Бүгін қаланың бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин арнайы брифинг өткізіп, жаңа қаулы шығарды. Сонымен ертеңнен бастап қаладағы ойын-сауық орталықтары мен ашық және жабық базарлардың жұмысы толығымен тоқтатылады. Сауда үйлері жабылады, ал одан бөлек нендей нысандардың жұмысы шектелді. Блок-бекет қойылама, ұлағат арғын айтады. Жаңа қаулы бойынша ертеңнен бастап қоғамдық көлік, метро және қала маңындағы автобустар шектелген уақыт аралығында ғана жұмыс істейді. Қаладағы ойын-сауық орталықтары мен ашық және жабық базарлардың жұмысы толығымен тоқтатылады. Азық-түлік дүкендері, шағын маркеттердің жұмыс уақыты түнгі 12-ге дейін шектелді. Мұндай шектеу шаралары қаладағы тамақтану орындары мен ресторан кафелерге де қатысты. Олар енді тек үйге дейін жеткізіп беру қызметімен ғана айналысады. Мейрамхана ішіне жазғы алаңдарға қонақ қабылдауға бұдан былай рұқсат жоқ. Медеу мұз айдыны да уақытша жабылады. Ал Шымбұлақ демалыс кешеніне кіруге рұқсат берілген адамдар саны 500-ге дейін қысқарды. Халыққа қызмет көрсету орталықтары мен қазпошта бөлімшелері кешкі сағат 6-ға дейін арнайы қабылдау бойынша жұмыс істейді. Біз қазір қиын ахуалдан шығу үшін барлық жағдайды жасап жатырмыз. Егер эпидахуал қиындайтын болса, енгізілген шаралар бұдан да қатаңдатылады. Осыған орай кәсіпкерлер мен қала тұрғындары санитарлық талаптарды сақтағаны жөн. Енгізілген шектеулерге түсіністік танытады деп ойлаймыз. Одан бөлек көңіл көтеру мекемелеріне мүлдем жұмыс істеуге болмайды. Олар театр, кинотеатр, караоке, бильярд, компьютерлік, түнгі клубтар мен ойын клубтары, боулинг орталықтары. Ал кейбір нысандар алдын ала жазылу бойынша қызмет көрсете алады. Бірақ санитарлық нормалар мен қауладағы ережелер қатаң сақталуы керек. Бүгінгі жаңа қаулыға сәйкес мейрамхана қоғамдық тамақтан орындары толығымен жұмысын тоқтатып отыр. Десе де кәсіпкерлердің мұндай қиын кезеңге тап болуы біздің басты назарымызда. Біз барынша олар үшін жеңілдетілген шараларды қабылдауға тырысамыз. Сол үшін де олардың үйге дейінгі жеткізіп беру қызметін қостық және оның уақытын шектемедік. Одан бөлек ойын-сауық іс-шараларын, көрмелер мен форумдар, конференцияларда сондай-ақ кез келген отбасылық іс-шараларды өткізуге тыйым сақталды. Наурыз және өзге де мерекелік ұжымдық іс-шараларды ұйымдастыруға болмайды. Сондай-ақ қаладағы банк және қаржы нарығындағы өзге де нысандарда қызметкерлердің 60% қашықтан жұмыс істеуге ауысуы керек. Айта кетейік, мұндай шектеулер 28 наурызға дейін сақталады. Ал бас санитар дәрігер аурулар саны күніне 500-ге дейін жетсе, қалада карантин талаптары одан да қатаңдатылатынын ескертті. Ұлағат арғын, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы. Ал қазіргі таңда 1870-ден аса алматылық тұрғын коронавируспен ауруханада жатыр. Бұл туралы қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының өкілі Светлана Сұлтанғазиева айтты. Оның сөзінше шаһардағы індет жұқтыру қарқыны күннен күнге артып келеді. Осы орайда індеттің қандай да бір белгілерін байқаған жағдайда бірден дәрігердің көмегіне жүгіну керек дейді. Қазір Алматыда COVID-19 жұқтырғандар үшін 7011 төсек қарастырылған. Бүгінде олардың 36%-ында науқастар бар. Мәселен, коронавирусқа шалдыққан 1900-ге жуық адамның 232-сінің жағдайы ауыр болса, 16 адам хал үстінде жатыр екен. Ал пандемия басталғалы ауру жұқтырушылар жасы біртіндеп жасарып келеді. Ол деген сөз, былтыр егде жастағы тұрғындар көбірек шалдықса, биыл жастардың арасында да жиі кездесіп жатыр. Ал тіпті бүлдіршіндердің саны 2 есеге кеткен. На сегодняшний день бүгінгі таңда 1878 науқас амбулаториялық бақылауда. Олардың 560-сында коронавирус инфекциясының симптомдары жоқ. Ал 1318 науқас жеңіл түрде ауырып жатыр. Індет жұқтырғандардың барлығы қазір қаламыздағы емханалардың жіті бақылауында. Басқарманың мәліметінше науқастардың 37% карантин талаптарын сақтамай, өз отбасыларына COVID-19 жұқтырған. Сондықтан мамандар індетке бейжай қарамау керектігін қатаң ескертуде. Әрі тұрғындарды тиісті қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Себебі аурудың барына сенбей қоғамға қауіп туғызатындар да бар дейді. Ал алдағы мереке және демалыс күндері карантин талаптарын сақтау керек. Өткен аурудың көбі адам көп шоғырланатын жерден тез жұғады. Әсіресе қариялардың барынша үйден шықпағаны абзал. Я бы хотела снова
Қаланың әрбір азаматынан, әрбір тұрғынынан барлық карантин ережелерін сақтауды сұраймын. Әсіресе созылмалы аурулары бар адамдарды, сондай-ақ 65 жастан жоғары егде жастағы тұрғындарды барынша абай болуға шақырамын. Қала тұрғындары да қоғам алдындағы жауапкершілікті сезінеді. Олардың басым бөлігі күшейтілген карантин талаптарын мақұлдап отыр. Басқа елдерде болып жатқаннан кейін бізде де сақтанған жақсы ғой деп ойлаймыз. Денсаулық негізгі байлық дейді ғой, сондықтан надо чем-то жертв пожертвовать надо. Адамдардың денсаулығын сақтауда маңызды. Екінші жағынан адамдарға жұмыс істеуге мүмкіндік беріп, олардың еркін жүріп солай жақсы өмір сүруіне де жағдай жасау керек. Ал бүгінде аймақта қауіпті дертке шалдыққандар көбейіп, олардың саны 29428-ге дейін жетіп отыр. Соңғы тәулік ішінде коронавирус жұқтырғандар 400-ден асады. Сымбат Ноғай, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы. Ал енді жалпы коронавирусқа қатысты елдегі статистикаға көз жүгіртер болсақ, өткен тәулікте 1310 адам ауруға шалдыққан. Ең көп көрсеткіш Алматы қаласында. Мұнда 437 адам індетке ілінген. Айта кету керек, мегаполисте эпидахуал күрделене түсті. Бағалау матрицасына сәйкес қызыл аймақта Нұр-Сұлтан және Алматы қалалары, сондай-ақ Батыс Қазақстан облысы тұр. Сары аймақта Ақмола, Алматы, Атырау және Қарағанды облыстары орналасқан. Қалған өңірлер жасыл аймақта. Одан әр жалғастырамыз. Әлемдегі ахуал келесідей. Көршілес өзбек елі Наурыз мейрамынан кейін жаппай вакцинациялауды бастамақ. Бұл жайында осы елдің қоғамдық денсаулық басшысы мәлімдеді. Айта кету керек, осыған дейін Өзбекстанға әлемдік COVAX платформасы аясында 2 миллион долларға AstraZeneca екпесі тегін жеткізілген еді. Бірақ соңғы уақытта бұл вакцинадан көптеген мемлекеттердің бас тартып жатқаны белгілі. Ал Чехия мемлекетінде COVID-19 өршіп барады. Елдегі ауруханаларда бос орын жоқ. Науқастарды Чехия билігі Польшаға жіберуге мәжбүр. Жалпы алғанда жаһанның 122 миллионнан астам адамы ауруға шалдығып, 2 миллион 700 мыңдай науқас мерт болған. Ал сауығып шыққандар саны 98 миллионнан асады. Құрметті көрермен, елдегі эпидахуалдың қиындап, қаладағы шектеу шаралары қатаңдатылып жатқанын естідіңіздер. Өзіңізде, өзгені де ойлағаныңыз абзал. Ауру жұқтырып, оны таратпас үшін барынша үйде болуға тырысыңыз. Сіздің денсаулығыңыз бүкіл қоғамның қауіпсіздігі екенін есте ұстаңыз. Ал қазір көрсетілген барлық материалдарда YouTube арнасындағы Алматы ТВ News парақшасынан таба аласыздар. Аман саулық тілеймін.